Хей достар, бәріңе сәлем, менің атым Сабина және де бүгінгі видеода бізде менің көретін 10 қазақ видеоблогерлерім деп аталады. Иә, ол қазақтар. О, Господи, Господи, спаси меня. Бірінші менің видеоблогерім көретін, ол деген мен оны жақында көріп бастадым. Ол мен маған комментарияға жазыпты. Содан кейін мен оның каналын ашып қалып едім. Ода өте керемет қызықты видеоблогер видеолар бар екен. Сондықтан мен ол каналды қазірден бастап көруді шештім. Ол каналдың аты Айшока Ока. Менің көретін екінші видеоблогерім, мен деген бір өзімнің қарап жатқан видеоблогеріме күшті деп жазып едім. Сол қыз маған менің каналыма тіркелші деп жазды. Мен оның видеоларын қарап қалып едім. Оның да видеолары өте қызық екен. Сондықтан мен деген оның каналына да тіркелдім және одан 100-ден астам подписчик ода. Ол деген Айковка Life Girl. Менің көретін үшінші видеоблогерім, оны мен бір қызды қарап жатқанда сол қызды көріп қалдым комментария жазғанын. Одан кейін ол қыз маған өте қызық болып көрінді. Содан кейін ашып қалып едім. Оның видеолары өте керемет болған екен. Ол деген Нұрайстре Лав. Менің төртінші қарайтын видеоблогерім, ол деген мен оны деген бір басқа бір видеоларды қарап жатқанда пицца жасадым деген видеосын басып қалып едім. Өте күшті болып шыққан екен. Сондықтан ары қарай видеоларын көрдім. Ол қыздың аты Жанека Бақытбаева. Менің бесінші көретін видеоблогерім, мен оны мен бір деген мен қалай киінемін видеосын қарап жатыр едім. Сол кезде сол қыздың видеосы астында шығып тұрды рекомендуемыйда. Содан кейін мен басып қалып едім. Сол қыз өте керемет киінеді екен, маған қатты ұнады ол қыздың каналы. Тіпті ода көп подписчик болды, қазір 1000-нан аса подписчик. Ол қыздың аты Гүлденген Әлем. Енді аты емес, енді Гүлденген Әлем, шын аты Гүлнұр ғой, бірақ каналының аты Гүлденген Әлем. Менің қарайтын алтыншы видеоблогерім, ол менің құрбым, яғни ол менің класстасым десек те болады. Енді класстасым, бір мектепте оқимын. Оның каналының аты Леди Саяжан, мына жерде жазылып тұрады. Ол каналға тіркеліңіздер. Ол қызық видеоблогер деп ойлаймын, бірақ пока что көп видео жоқ, бірақ ол жаңадан бастады видео түсіруді. Ода алты подписчик. Алтыншы видеоблогерім, алты подписчик. Сондықтан, достар, оған көп подписчик жинауға көмектесіңіздер. Егер дұрыс білмесеңіздер, оның каналының атын мына жерде жазып кеттім, айта кеткендей. Менің қарайтын жетінші видеоблогерім, яғни былай, жетінші видеоблогерім, ол деген өзімнің тағы да досым Мөлдір Лайк. Оның каналының аты мына жерде жазылып кетеді. Иә, ода төрт подписчик тек қана, сондықтан оның каналына жазылыңыздар. Ода пока что видео аз, бірақ жақын арада видео түсіреді деген үміттемін. Ода екі видео бар, төрт подписчик, сондықтан оған кішкене 10-нан аса подписчик жинауға көмектесейік. Менің қарайтын сегізінші видеоблогерім, ол деген өз енді баяғыдан бері қарап жатырмын мен ол каналды. Ол деген The Diana Smile деп аталатын канал. Иә, ода қазір 200-ден астам подписчик шығар деп үміттенемін. Ол деген өте қызық түсіреді, өте керемет түсіреді. Сондықтан оның каналына жазылуды ұмытпаңыздар. Тоғызыншы қарайтын менің видеоблогерім, ол деген The Аминка деп аталатын канал. Ол мына жерде болады. Ол өте керемет қыз, мен сияқты Ақтау қаласында тұрады. Енді мен Ақтау қаласының жақында тұрамын. Ақтау қаласында жақында Форт Шевченко қаласында тұрамын. Ол Ақтау қаласына жақын қала. Иә, енді мен оған Бірге видео түсіруді предлагать еттім. Ол әлі жауап берген жоқ. Ода где-то 800, почти 900-ға жақындап қалған подписчик шығар. Сондықтан соның каналына да тіркеліңіздер. Оның каналының аты Зиаминка, мына жерде тұрады. Менің қарайтын 10-шы видеоблогерім, наконец-то, ол деген, конечно, өзім, иә, Missing Queen. Missing Queen. Мен деген, конечно, қазақша түсіремін, сондықтан мен өзімнің видеоларымды қараймын бірнеше рет. Өзімнің видеоларым өзіме ұнайды, сондықтан менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар және каждый видеома лайк басуды ұмытпаңыздар, конечно, баспасаңыздар, және комментарийға идеяларыңызды жазуды да ұмытпаңыздар. Сондықтан пока!